Барлық университеттер бір бағытта жұмыс істемеу керек. Бір елде бірнеше университет болса, бірі ғылыми, екіншісі педагогика саласына терең ізденіс жасаған абзал. Сонда ғана ол ел бәсекеге қабілетті болады. Бұл жоғары білім беру көшбасшыларының екінші еуразиялық форумда айтылған ойдың бір парасы. Елімізде білім және ғылым саласы қарқынды дамып келеді. Қазақстан әлемде қолданылып жүрген бакалавр, магистр, PhD мамандарын даярлау жүйесіне көшті. Осының арқасында ғылыми кадрлардың тез қартаю және санының азаю үдерістеріне сәтті тосқауыл қойылмақ. Сала басшылары 2020 жылға қарай PhD докторантура мамандарының санын 4 есеге арттыруды жоспарлап отыр. Бұрыннан келе жатқан ұстаздар енді көбісі пенсияға келіп жатыр, қазір жаңа мұғалімдер келіп, жаңа ұстаздар келіп жатыр. Сол жаңа ұстаздар жаңа білім алып келеді. Көбісі шетелдің тәжірибесін көріп жатыр, өзіміздің тәжірибемізді көріп жатыр. Сол ойлаймын, олардан жақсы ұстаз болады деп.